Армысыз қадірлі ағайын, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Алдымен елдегі ахуалға тоқталсақ, Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше елде індет жұқтырғандар саны 21327 адамға жетті. Олардың 13008-і жазылып шықса, өкінішке қарай 183 адам бұл індеттен көз жұмды. Осылайша күн өткен сайын статистикадағы сандар өсіп жатыр, ал жұқпалы инфекциядан қорғану мүмкін бе? Бұның алдын қалай аламыз? Осы және өзге де тақырыптар жөнінде біз бүгін әңгіме өрбітпекпіз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Ғалмұрат Жүкел Мырза, сондай-ақ облыстық денсаулық сақтау басқармасының бөлім басшысы Бекзат Жорабекқызы. Қош келдіңіздер. Өздеріңіз біліп тұрсыздар, жаңағы айтқандай статистика күн сайын артып жатыр. Бұл өршіп бара жатыр деп халық ішінде дүрлігу де бар, жасыратын жоқ. Бүгін кең ауқымда халыққа түсінік берейік деген мақсатпен өздеріңізді шақырып отырмыз. Ғалмұрат Мырза, алдымен бүгін тараған мына бір ақпаратқа тоқталайық. Желіде Алматы облысына қайтадан тосқауыл бекеттер қойылады деген ақпарат тарады. Қаншалықты рас? Жалпы осы мәселе төңірегінде облыстық комиссия қаралымында отырыста әңгіме қозғалды ма? Алматы облысының ведомствоаралық комиссиясының отырысында бұл мәселе қарастырылмаған. Бұл алдында осыдан екі ай бұрын тараған ауызша хабарлама болатын мессенджерлердің біреуінде. Бірақ бүгін осы соңғы кезде айтылып жатқан мәселелерге қатысты қайтадан карантинге жабуы мүмкін деген сияқты біреу қайтадан сол мәселені қозырып ушықтырып отыр. Мен ресми түрде мәлімдеймін, дәл бүгін, дәл қазір Алматы облысының аймақ периметрі бойынша блок бекеттерді қайтадан құру мәселесі біз қарастырған жоқпыз оны. Яки ол мәселе қазір бүгінгі таңда күн тәртібінде тұрған жоқ. Енді салыстырмалы түрде айтқанда, бұның алдында біздің жағдайымыз әлдеқайда бүгінге қарағанда жақсы еді. Тосқауыл бекеттер тұрған уақытта. Мүмкін алдағы уақытта бұл қарастырылып қалуы мүмкін бе? Дәл қазір арқаны кеңге салатын уақыт емес қой. Бүгін президенттің төрағалығымен өткен жиын барысында жалпы мәселелер қарастырылды. Енді үкімет отырысында осы мәселелер қарастырылатын болады. Нақты президенттің тапсырмалары берілді. Енді республикалық комиссия не шешеді, соның шешімі бойынша бізде оны мүлтіксіз орындаймыз. Бірақ осы жерде айта кету керек, 11 мамырдан бастап мына блок бекеттер алынды, жалпы елде төтенше жағдай аяқталды. Осы уақыт аралығында статистиканы қарасақ, 7 есе жаңағы аурулардың саны өсті. Өсім бар? Иә, өсім бар. Бұл деген біздің ішкі тәртібіміз, өзіміздің және өзгенің денсаулығына деген өзіміз көзқарасымыз 7 есе төмендеді деген сияқты. Неге? Өйткені біз қазір көшелердің өзінде мысалы қаншама адамды көрсіз, бетпердесіз отырған. Тіпті мына ғимараттың өзінде ақпарат майданында жүрген әріптестердің өздері қазір өкінішке орай бетпердесіз жүреді. Бұл жабық ғимарат, сондықтан бұл бетпердені табу міндетті екенін қайта еске түсіремін. Мейлінше енді бұл жердегі әріптестеріміз мейлінше шамасы жеткенше тағып жатыр. Көзіміз көрген нәрсені айтайық. Осы жерде Бекзат Жорабекқызы, Алматы облысындағы барлық ауруханалар карантинге жабылғаны туралы ақпарат тараттыңыздар. Бұл енді сақтық шарасы ма, әлде емханаларда шынымен жағдай ушығып тұр ма? Қалай түсінеміз? Жоқ, ол біз осы карантин кіргелі беріп, өзі Қазақстан Республикасында кіргізгелі беріп, поликлиникалардың бәрі дистанционно жұмыс істейді қазіргі таңда. Ал қазір осы соңғы уақыттарда біз колл-центрлардың жұмысын көбейттік, поликлиникалардың жұмысын көбейттік, не қылдық дистанционно фильтрлардың жұмысын күшейттік онлайн. Күшейттік фильтр жұмыс істеп тұр. Поликлиникада фильтр деген жаңа температурамен келген адамдарды қабылдайды. Сол жерде анализін алады бірден и емін тағайындайды. Скорыйда да вызов көп қазіргі таңда, өте көп. Қазір жедел жәрдем туралы жеке айтатын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Скорый шақырдым. Скорый келді. Егер де одан жоғары басып, участковыйға барыңыз деп. Участковыйға бүгін бардым. Тура участковыйға барып, температура мұсалды. Соны несе келді. Тағы момент осы жетті. Қай өңірден хабарласып тұрсыз көрермен? Талдықорған. Талдықорған қаласы. Жақсы, рахмет. Сауалыңызға.
37 тебе сыгым көтөрүлүп тур дейди. Жок, сыгы көтөрүлүп тур казыркы таңда биз сыгы көтөрүлгөн адамдардын баарын ооруканага жаткыза алмайбыз. Ал Казакстан Республикасында 1 апта болгон адам эмесимиз. Жок, 1 апта бою эмделүү керек үйдө. Карап отурмау керек, мен температурам көтөрүлдү деп парацетамол ичсин. Этот не жаңагы ыстыкка түшүрөтүн дарылар, вируска каршы дарылерди көп жийкис, обильный питьё көп ичүү керек. Сосын кийин чек-лист деген болот. Her adam öz densaalığını özünü kolga alatın vaqtqa keldik uje. Kündelikte temperaturanızdı ölcheniz, kündelikte pulsınızdı ölcheniz, kündelikte tınıs aluunuzdı ölcheniz, adışkanızdı körünüz, organizm eger adışka köbeyip atatın bolsa, sosın kenna skorı şakırgan kezde pulsometr degen bar bizde. Saturatsiya degen bar, demalu, ökpen demalu kızmetin öksit. 92'den tömen bolatın bolsa, 90-92'den tömen bolatın bolsa, biz auruqanaga alıp ketemiz onday adamdardı. Oğa deyinki adamdardı поликлиникада эмдейбиз. Демек, түшүнүгүбүз боюнча дал азыркы убакытта биз дене кызуубуздан бөлөк мына тыныс алуубуздун канчалыкты экенин сонун баарын түгөл өлчөп отурууңуз керек. Өлчөп отурууңуз керек. Ондай жагдай бизде кайда? Я мен ойлойм, бул азамат, бул азаматча үйүндө сол дене кызуу бир апта бою көтөрүлгөндө эчтеңе жасамат деп айта алмайбыз го. Ишкен чыгар. Дарысын поликлиникага азыр келгенде 36 болду дедиңби? Ия. 36 болуп тур, ия. Азыркы убакта тааныштарыбыздан да, туустарыбыздын да арасында 37, 37 де 5, я 36 болот. 2 сааттан кийин кайтадан көтөрүлүп кетип, булай ойноп тур. Дары азыркы таңда биз жанагы десетин ауру көп азыр. Өршүп тур ауру. Азыр бизде пневмониялар көп болуп атыр. Ауруканага күнүнө биз 300ге дейин адам ауруканага жаткызып атыр. Азыр перепрофилировать этип атыр койкаларыбызды. Областной больницаны толугумен жауып тастадык, провизорный отделение жасап койдук. Текелин толугумен жауып тастадык, азыр провизорный отделение жасап атыр. Күнүнө нени Көксүүдө 50 койкага көбөйттүк. Караталды бүгүн мен карастырып атыр, полностью больницасын жабабыз, провизорный отделение жасайбыз. Дей турганы мен сортировать этип акегенин өзүндө температурасы бар адамдарды, жанагындай сатурациясын карап отур. Сонун өзүндө биз толтуруп тастап атырбыз ауруканага. Сондуктан үйдө азыр деген поликлиникаларга бүгүндөн баштап мисалы Талдыкорган каласында бир не жасап атыр, стационарный адам жасап атыр. Үйгө барып науқаска система куюуду баштайбыз бүгүн. Эртеңкисин бүгүн бригада. Бул кызмат тегинби? Тегин. Әрине тегин. Демек, Бекзат ханым, ошол жерде сөзүңүздү бөлөйүн. Әлеуметтик желиде тарап жаткан Алматы облусу боюнча Талдыкорган каласынын ичиндеги ауруканалардын эч кайсында бош орун жок деген шындыкка жанасама? Рас па бул? Жанаса да. Орын жок. Орын жок. Казыркы таңда айттым, орын жок болгондо күндө-күндө аурулар осындай мисалы паника калыкта. Казыркы таңда басында ауруду сенбеди эч ким. Сол сенбегенибиздин аркасында осындай жагдайга жеттик бүгүнкү күнү. Әлі де болса жоопкерчилиги жок калыкта. Әлі кыдырууду токтотпай тур адамдар. Бир бул өтө контагиозный ауру. Тез тарап кетип атыр халык арасында. Сондуктан казыркы таңда күндөлүктө биз энди бирок күндө мониторинг жасайбыз. Кай жерде төсөк орун аз? Кай жерде биз мисалы азыр критический жагдайга жеттик, соган байланышты төсөк корларын өзгөртүп отурбуз. Бүгүнкү таңда мисалы азыркы таңда областной больницабыз толугумен адамга толду уже. Текели толду, Көксүүдү толтурдук. Энди азыр биз кожвен диспансерди перепрофилировать этүү боюнча жумуш жүргүзүп атабыз. Жакшы, бизге кабарлашкан тагы бир көрөрмөнүбүз бар экен, байланышка кошулуп алайык. Көрөрмөн, сиз байланыштасыз, тыңдап турбуз. Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Мынау дәрі тапшылығы қалай болады? Парацетамолдың өзі жоқ аптекаларда. Оны қайда қашан қай уақытта болады бұл? Басқа керекті пневмония қарсы мықты-мықты антибиотиктердің өзі жоқ қазір. Одан кейін орын жоқ, орын жоқ дейміз. Мына тіл сарайы, одан кейін анау ассамблея үйі, одан кейін мына жастар Столкком дептен бәрі бос тұрған жоқ па? Басқа қалалардағыдай сол орындарды пайдалануға болмай ма? Орын жоқ, орын жоқ деп құр сөзбен шөппен ауыз түрткенше. Дұрыс көрермен, сауалыңыз өте орынды. Иә, мұның алдында біз айтқан едік, әскери госпитальда егер қажет болған жағдайда біз өзіміздің ісімізге пайдаланамыз деп. Көрермен сұрағына. Содан кейін ары қарай мамандар жалғастырсын. Біріншіден дәрігерлердің дәрінің тапшылығы бұл қазір болып жатқан манипуляцияға байланысты. Екранға беріп қойыңыздаршы. Осы жерде, иә. Бұл жерде қазір әлеуметтік желіде белгілі бір топтар жаңағы ірі-ірі ауру дәріханалардың алдында адам көп тұр деген сияқты суреттерді көрсетеді. Естеріңізге сала кетейін, біз ғимараттардың ішіндегі әлеуметтік қашықтықты сақтауын талап етеміз. Бұл санитарлық дәрігерлердің талабы.
Bunu biz bir ajiotaj ретінде қарамау керекпіз. Бұл тәртіп. Тәртіп бойынша белгілі адамдарды кіргіземіз, содан кейін олар дәрілерді алады. Бірақ кейбір кішігірім дәріханаларда дәрі жетіспейді деген ақпарат бізге де келеді. Естеріңізге сала кетсек, мына бетперденің өзі әу бастамыз. Мысалы, әдеп келген кезде белгілі бір адамдардың манипуляциялық, спекуляциялық әрекеттен әшкерлеген болатынбыз. Өйткені біз 100 мыңдап, 500 мыңдап жаңағы сатып алып, көтерме бағамен қайтадан нарыққа шығарған азаматтарды әшкерлеген болатынбыз. Сондықтан айта кететін жағдай, бұл жерлерде сондай әрекеттер бар. Яғни қолдан жасалып отыр деп айта аламыз. Қолдан жасап отыр халық. Не үшін? Өйткені оның бағасын көтер үшін. Қазір бетперден мәселесі де қайтадан қайталанып келе жатыр осында жерде. Яғни 300 теңге деп шығарады. Ол бір қоғамдық санада, мынау азайып бара жатыр екен дейміз де, жүгіріп барып тұрған нәрсені алып кетеміз сөрелерден. Яки не тудырамыз? Біз дефицит, қолдан дефицит тудырамыз. Нәтижесінде бағасын көтеріп қоямыз өзіміз. Сондықтан бұндай мәселелерге нақтылар аудармау қажет. Біз осы мәселені ескере отырып, қазір әлеуметтік желілерде, содан кейін бірнеше ақпараттық арналарда сол көрсетеміз. Мынандай дәрігерлер, мынандай адреста сатылады деген сияқты, сол жақтан барып алыңыздар. Жақсы, Ғалымұрат мырза. Екінші мәселе көрерменнің. Жаңағы ғимараттар бойынша. Иә, қалада ғимараттар бар, аталғандай. Бірақ ол жерлер о баста дәріхана болып есептелмеген, аурухана болып есептелмеген. Қазір біз жаңағы Талдықорғанның шетіндегі бүкіл аудандардағы ауруханалардың мүмкіндігін пайдаланамыз, өйткені олар о баста типтік ғимараттар болып есептелген. Содан кейін жағдай ушығатын болса, Құдай бетін аулақ қылсын, ол ғимараттарда пайдалануға болады. Өйткені мемлекеттік резерв бар, төсектер орындарға келіп бүгін ақ оны жасауға болады. Бірақ дәл қазір оның қажеттілігі жоқ. Енді мынау денсаулық сақтау басқармасынан келіп тұрған мамамыз айтады, ешқандай орын жоқ дейді. Жоқ, орын жоқ емес. Біз күнделікті мониторинг жасап отырып, біз вообще критический жағдайға жеткізіп отқан жоқ. Біз айтып отырмын ғой, біз койканы күнделікті өзгертіп отырмыз. Күнде өзгереді бізде. Несіне аурудың жағдайына қарай, түскен науқасқа қарай, шыққан науқасқа қарай. Пока больницаларда возможность болып тұрған кезде, біз действительно қазір мына Ғалымұрат мырза айтқандай, пока больницалардың мүмкіндігін пайдаланамыз. Ол аурухана, ол вариант бізде де қарастырылып жатыр, жаңағы үлкен-үлкен ғимараттар бойынша. Бірақ дәл қазір ол жерге ИВЛ аппарат қоюымыз керекпіз. Ол жерге жатын тыныстандыратын аппарат қоюымыз керек. Ол жерде түнімен күнімен жұмыс істейтін пост жасауымыз керек. Ол енді халық шынымен көбейіп күнделікті өсіп ататын болса, ол вариант та қарастырылып отыр. Жақсы. Бекзат ханым, Ғалымұрат мырза, осы дәрі-дәрмекке қатысты жаңа айтып жатырмыз. Біз қазір халық жаппай ауырып жатыр барлығы. Инфекция өршіп тұр деп айта аламыз ғой. Пневмония болсын, ол тұмау болсын, қазір сол уақыт болып тұр ғой. Енді жаппай ауырған халық жаңағы көрсетілген дәрілерді алмағанда қайда барады? Мүмкін шынымен ақ бұл қолдан жасалған емес, халыққа шынымен жетпей жатқан шығар. Маман ретінде айтыңызшы, дәл қазір ешқандай дәріханада жоқ. Мынау аспириніміз, парацетамолымыз жаңағы алып жатқан, ибуфен дейді, атиклавир дейді жаңағы мынау вирусқа қарсы дейміз. Соның бәрінің қандай да бір көмегі бар ма? Біз бұны жапа тармағай барып осы дәрілердің барлығын үйімізге жинап алуымыз дұрыс па? Жоқ, жапа тармағай барып оны сатып алып қойып отырып керек жоқ. Керек кезде по показаниям сатып алсын, әрине бар. Әрине бар. Адам денесі қызуы көтерілген кезде дене қызуын түсіретін дәрілер ішуіміз керек. Қазір пневмонияның кезі, қазір вирусный пневмония өтіп жатыр. Жаздың күні енді бактериальный пневмония көп бола бермейді ғой. Вирусный пневмония, сондықтан вирусқа қарсы дәрілерді ішу керек. Амизон, жаңағы ингавирин, ацикловир. Вирусқа қарсы дәрілерді қолданған жөн. Енді біз поликлиникаларда, больницаларда, біздің құзырымызда, мекемелерде бұл дәрілеріміз бар. Дәрілік қорымыз жеткілікті бүгінгі таңда, қазіргі таңда. Енді частный аптекалар бойынша, ол бойынша да жұмыс жүргізіліп жатыр. Фарм не бар ғой, комитет, надзорный орган, соларға тапсырма берілді. Несін мониторинг жүргізу бойынша. Басында действительно мына масканы да тура осындай ажиотаж жасап еді ғой. Қазірге дәл қазірде сондай жағдай болып жатыр ше. Дәрінің бағасын көтеру ма или шынымен дәрі бермей жатыр ма? Бірақ мен енді кеше ғана аптекадан сатып алдым, өзіме керек дәрілер тұрды. Аспиринді де алдым, парацетамолды да алдым. Ақпараттық салада жүргендіктен мен таза ойым бұл жерде жаңағы манипуляция, спекуляция, халықтың манипулировать сознанием населения
спекуляция деген эки нерсе экенин турмажыктар. Кызыл органдардын айналысатын жумусу. Ошо жерде кандай да бир чара колдонуу керек шыгар. Мүмкүн тутунуучуларга келген дарыханага келген бир адамга аспириндин жаңагы эки талынан же болбосо беш талынан гана берүүгө уруксат, башка ал ала алмайт деген сында. Ол жасауга мүмкүндүк бар ма? Бизде ол маселени карастырабыз, бирок дал азыр энди айтып кете кетейин, кызыл органдар айналышып жатат. Биз уже бир нече адамдын соңунан түштүк. Яны олар эртең күнү аппарат, бухаралык аппарат куралдары аркылуу жарыялайт болабыз. Олар үйүнө канча дармек турган. Үткөнү ири коймаларда тур, аптекаларда искусственный дефицит азыр жасалып келе жатат. Бул маселе, мисалы, бизди алаңдатып отурган маселе, биз ону менен айналышып жатырбыз, айналышпай эмес. Жуурда сонун нечесин жарыялайт болабыз. Жакса, ошо жерде өздөрүңүзгө көрсөтө кетейин. Азыр мынау бирөөдүн үйү өртөнүп жатса, бирөөлөр бас үйүтүп отур деген сынды, я болбосо койго айналганда тойго айналыпты деген сынды, дал азыркы убакытта накты кажеттилик болуп турган убакытта мынау бетпердебиз, маскабыздын да баасын көтөрүп сатып жаткандар бар экен. Әлеуметтік желіден көрген чыгарсыздар, көрмеген чыгарсыздар. Экранга бериңиздер. Ошо жерде кара кетейик. Буган да кандай да бир тоскоол бола ма? Талкурган каласы City Plus. City Plus'ta maskını 300 теңгеден сатып атыр. Сонда бұл қазақты өлтіру ма? Әлде қазақты қанау ма? Бұл пластик Facebook әлеуметтік желіде мен бұл қолданушының роликті көрдім. City Plus-тың жағы не үшін ол жақта 300 теңгеден сатылып жатыр? Мен бәлкім өйткені олардың негізгі талабы бізден дүкендерге маскасыз кіруге болмайды. Яки бір адам ол жақ қойып қойды. Ана кісі ұмытып кетті, бірақ City Plus-та дәріхана бар істеп тұрған. Дәріхана бар. Тура кірген кезде арғы районда тұр дәріхана. Пожалуйста, сол жақтан барып, жаңағы 100 теңге көлемінде алуға болады. Ал оны мысалы дабыра қылып, міне мынандай нәрсе болып жатыр екен деп, әр жерден пайда тапқысы келетін адамдар бар. Мысалы қазір біз бүгін мониторинг жасап отырдық, Талдықорғандағы ауруханаларға жатқызып беремін ақысымен деген ақпарат таптық та біз. Соны ойладық, мынау не нәрсе деп ішкі тексеріс жүргіздік ақырындап. Өзіміздің құзырлы органдарымызбен шықтық. Содан кейін мына скрытый покупатель деген принциппен аға мен осылай бір қарындасым ауырып тұр еді, жатқызып беріңізші деп қанша сұрап жатқанын да білдік. Енді оларды да әшкерелеп жатырмыз. Бұл жерде мынандай мәселе бар. Алаңдайтын ештеңе жоқ, бірақ алаңдайтын деп ештеңе негіз жоқ дейтін мүмкіндік. Бізден жауапкершілікті сізбен бізден ешкім түсірген жоқ. Қазір ауырмау үшін не істеу керек? Күндіз ыстық, кешке таман салқын. Біз жеңіл жүрміз. Көбісі мысалы футболкамен жүр. Ал қазір түнгі температураларды қараңыз қандай болып отыр. Не үшін бізде өзендерімізде су жоқ? Өйткені түн салқын, тауда вообще суық. Қар, мұздықтар ерімейді. Соны естен шығармау керек. Жаз келді екен деп емін еркін жүре береміз. Содан кейін келіп жатқан адамдардың барлығы мына кондиционерден ауырып келеді. Мысалы онда оқыпты пайдалану керек. Мысалы оны пайдалануның өзінің ережелері бар. Мысалы ыстықта алып келеді, отыра қалып қоса қалады, бірден суық ұстай қалады. Сондай мәселелерге қатты назар аудару керек. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студия қонақтарына қандай да бір сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. 400109 біздің байланыс нөміріміз. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар, қоңырау күтеміз. Бекзат ханым, енді қазір халық ішінде дау болып тұрған деп айтайыншы, тест мәселесі. Бұл жөнінде сіз жауап бере алатын шығарсыз. Иә, бұның алдында біз тест тапсыратынбыз ковидке. 7 сағаттың ішінде анықтап беретін. Қазір 3-5 күннің аралығында, я болмаса бір аптаның ішінде дейді. Бұл немен байланысты? Бұл аурудың күшеюімен байланысты. Күнделікті ауру көбейіп жатыр. Нагрузка көп ПЦР диагностикаға. Бірақ дей тұрғанмен қазір біз тағы да бір лаборатория ашуды жоспарлап отырмыз. Құдай берсе осы аптаның аяғында Талдықорған қаласында қосылады уже. Мына СПИД орталығында тағы бір лабораторияны қосамыз. Сосын біз қазір барлық жерге лимит қойдық. Бұрынғыдай 7 күн, 8 күн күтудің керек не? Күніне 5 адам, 10 адам. По показаниям. Температурасы бар ма? Алыңыз. Беременный ма? Алыңыз. Сосын жаңа неге онкологиясы ауруы бар ма? Қауіптілігі жоғары адамдарды аламыз. Ал енді ол халық барып шуылдатып, мен жаңағы мен кеше ана кісімен кездесіп едім, сол кісі болып мен тапсырам дегендерді уже қазір шектедік. Қазір даже постановлениемен бұрын потенциальный контакт, близкий контакт дейтінбіз, қазір тек близкий контакттан ғана аламыз. Даже ол близкий контакт таза қарым қатынаста, бір үйде тұратын адамдар, 15 минут бір жабық мекемеде кездескен,
или несе иммунитеті төмен адамдар, сондай адамдарды іріктеп аламыз. Даже ол анализді күтіп, ажиотаж туғызудың керегі жоқ. Если бессимптомная форма, 14 күн үйде жатыңыз. 14 күннен кейін біз қайтадан анализ алмаймыз. Организміміз күшейеді, иммунитетімен күреседі, и ол кісі жұмысқа шығады. Егер жұмысқа шықпай, шығам мен 10 күннің ішінде дейтін болса, 10 күннен кейін ғана ПЦР диагностика қайталаймыз. Бұл контактныйларымызды да, бессимптомная формамызда осындай. Қазіргі таңда Минздрав тоже министрлік кеше ғана жиналыс өткізді. Осы ПЦР диагностика бойынша мүмкін өзгерістер еніп қалуы мүмкін. Ажиотаж туғызудың керегі жоқ. Больницаға жаттыңыз ба? Барлық жерде де пневмония ма? Пневмонияны емдейміз. Ковидный пневмония ма? Жоқ әлде жай пневмония ма? Вирусный пневмония ма? Барлық жерде ем бірдей. Рентгенологиялық тексеру жасаймыз. Рентгенде егер қатты өзгеріс болатын болса, онда жаңағы антибиотиктерді назначить етеміз. Сильные антибиотики. Широкого спектра антибиотиктер. Вирусқа қарсы дәрілер, дезинтоксикациялық дәрілер, и енді көмбей баратса этиотропный препараттар. Этиотропный препараттар дегеніміз жаңағы вирусқа қарсы өте ауыр, өткенде де айтып кеттім ғой, сол препараттарды назначить етеміз. Онда да оны по показаниям. Бәріне бірдей көтере алмайды ғой дәріні. Сондықтан ол қорқып, мен анализім шықпапты, 5 күн күтіп қалдым, 10 күн күтіп қалдым деп қазір біз дәрігерлерге де айтып жатырмыз. Оның күтудің де керегі жоқ. Басталды ма, келді ма науқас, болды, емді бастаңыздар. Өмір бойы емдеп келе жатқан пневмониямыз ғой, ары қарай да дәрі соны емдей береміз. Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, көрерменіміз қалды болайық, содан жалғастырайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Менің сұрағым бар еді. Иә, тыңдап тұрмыз. Менің жүрегім ауырады, екі айда бір жансақтауға жатамын. Мынау больницаға барсам кеш тапсыр дейді, бұрыннан ауылда кеп тапсырады, ол результат келмейді, ол үш ақ күнде жарайды екен. Ең сонда мына жүрек ауыратындар өлу керек па, не істеу керек? Жоқ, бізде қазір... Мен Ақсу ауданынан сөйлесіп тұрмын сіздерге. Жоқ, қазіргі таңда біз профильный дейміз ғой, салалық мекемелер қазір жапқан жоқпыз. Кардиология, кардиоцентр жұмыс істеп тұр. Облыстық перинатальный орталық жұмыс істеп тұр. Облыстық онкологиялық орталық жұмыс істеп тұр. Барлық мына туберкулезный больница жұмыс істеп тұр. Олардың бәрі плановый жаңағы шектедік, плановый госпитализацияны шектедік десек. Онда да жағдайына қарап. Жағдайына қарап, ауырлығына қарап. Егер жаңағы порталға қарай қоямыз, порталға қойдық, мысалы 2 күннен кейін жатады дейтін болса, 5 күн бұрын анализ алынады. Анализ 5 күнге жарайды. Ал енді анализдің уақыты өтіп кетіп, тағы да қайтадан анализ тапсырамыз ба деп қорқып жатқан елдер бар. Ондай болса ауруханаға жатады, фильтр бар больницада. Сол жерден анализ қайтадан алады, бір күн анализ жатады ауруханада, бір күн, екі күн. Фильтрда. Бірақ фильтрда құр жатпайды, лечениесін алып жатады. И сосын кейін ары қарай чистый зонаға ауыстырамыз. Ал енді мынау қазір бізде осы тест жеткілікті ме? Тест жеткілікті. Бірақ жаңағы ПЦР нагрузкамен, жүктемемен жұмыс істеп жатыр лабораториялар. Өте адам. Дәл қазір қанша зертхана жұмыс істеп тұр? Қазіргі таңда 6 зертхана жұмыс істеп тұр. Облыс бойынша? Иә, қосымша тағы да 2 ашылады. Ғалмұрат мырза, енді мынау өзіңізде жаңа осы хабарымыз бастағанда айтып қалдыңыз, тосқауыл бекеттерді алынғаннан кейін халық көбінше жаңағы босаңсып кетті. Жаңағы бетпердесін тақпайды, бұған жаңағы бұл жағдайға дұрыс қарамай жатыр, өз өзіне жауапкершілік пен денсаулығына қарамай жатыр деп. Дәл қазіргі уақытта құзырлы орган карантин талаптарының сақталуына қалай қадағалап отыр? Жалпы қазіргі жағдайда бұл мүмкін болып жатыр ма өзі? Әрине, тексеріп жатырмыз. 6471 рейдтік шара өткіздік. Бұл ана не біткеннен кейін, төтенше жағдай аяқталғаннан кейін 1395 бұзушылық анықталды. Тиісінше олар жаңағы жауапкершілікке тартылып жатыр. Қазір мысалы Арбат, Талдықорғанда Арбаттың өзінде жабайы саудагерлер қайтадан шыға бастады. Олармен де жұмыс жүргізіп жатыр. Содан кейін айтатынымыз, ашық тұрған далада өнімдерді сатып алмауға кеңес береміз барлығына. Өйткені біз солардың тауарларын тұтыну арқылы сұраныс туғызамыз да олар сол жаққа қайта қайта келе береді. Дәл қазір ондай нәрсе бізге керек емес. Оларға арнаулы облыс әкімінің тапсырмасымен бойынша орын дайындап бергенбіз. Баршаңызға белгілі, мына Біржан Сал көшесінің бойымен төмен қарай кіреді. Біржан Сал емес, ана кіші малая Біржан Сал деп аталады, мына Алматы сауда орталығының төмен жағына қарай. Бірақ ол жаққа олар тұрғысы келмейді, өйткені қазір елдің бәрі сол Арбат, төменгі Арбатпен жүретінде сол жаққа келіп алады деген сияқты. Тексеру жүргізіледі. Мысалы бірнеше мекемеде, тойханаларда астыртын той жасайын деп жатқан кезде тоқтатып тастағанбыз біз.
Келкөнө кешегене Текел қаласының әкімі өзінің әлеуметтік желісіне жариялады. Құдалық болып жатыр екен деген сияқты. Бұл жерде жаңағы бизнесмендердің жауапкершілігі төмендеп бара жатыр. Өйткені естіл жауап, ана танысы, мына танысым көмектеседі деген желеумен ақырын-ақырын жаңағы тойларды өткізу науқаны жүк басталып жатыр. Біз олардың барлығын анықтап, тоқтатып, енді ол жақтағы адамдарды ренжітпіз, енді ақшамызды шашып едік. Кез зая кететін болды, бұзылатын болды деген сияқты ештеңе етпейді. Бұл сіздердің денсаулықтарыңыз одан да қымбат біз үшін. Сондықтан бұндай қадамға бармауға шақырамыз. Өйткені қазір саналы халық көп. Ана жақта той өтіп жатыр, мына жақта жиын болып жатыр деп бізге әлеуметтік желіге күнделікті хабарлама келіп отырады. Біз сол бойынша жұмыс істейміз. Олардың 80% нақты ақпарат болып шығыпты. Мынау бас ауырып балтырсыздағандар дәл қазіргі уақытта 103-ке ең арқау ететініміз 103 еді, оның өзінде ала алмай жатырмыз. Себебі енді түсінікті, хабарласып жатқан жаңағы азаматтар көп деген сынды. Ондай азаматтар үшін қауырт желі ашыла ма, ашылды ма, кімге хабарласу керек енді? Ашылды ғой қазір, мысалы. Айта кетсеңіз. Қазір скорыйға өте көп. Өте көп болып жатыр дейді. Күніне 3000 вызов түседі. Оның 200-300-і жай ғана жаңағы консультация алу, өйтіп тұрмын бүйтіп тұрмын, қазір нагрузкамен жұмыс істеп жатыр скорый. Сосын кейін жаңағы вызовтардың кешігуінің тағы бір себебі мына каждый температурающий адамға барып келеді ғой бұлар, содан кейін обработкаға тұрады. 10 минут, 15 минут, сол 20 минут уақыт соған кетіп қалады ше. Ол талап біздің. Заласыздандырады көлікті. Заласыздандырып полностью обработкаға не қылмасақ, оны қайтадан екінші адамға баруға болмайды. Сол жағынан көп не болып тұр. Қазір мысалы қай жерде Бекзат ханым, қазір жалғастырайық. Желіде бір азаматымыз хабарласып тұрған екен, сауалын тыңдап алайық, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, байланыстасыз. Алло, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз. Температурам көтеріліп, тест тапсырып едім, бір реті дайын болған жоқ. Бүгінде дайын болған жоқ. Температурам 37.5-38 түсіп жатыр. 5 күндей антибиотик алдым, ештеңе нәтиже бермеді. Ода бронхит деп тұр. Енді нағыз бронхит па, олар нағыз білмейді ғой деп ойлаймын ба, асығып жатыр бәрі, асығып асығып. Мен ертеңнен бастап тағы да антибиотиктер аламын, білмеймін. Қайта қайта болып жатыр. А егер жатып емделіп жағдай бар ма екен, сол организм шаршап кетті. Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Көрермен, қай өңірден хабарласып тұрсыз? Талдықорғаннан. Талдықорған қаласынан. Сіз үй жағдайында ем-дом жасап жатырсыз ба? Жаңағы осындағы маманымыз айтқан дәрілерді ішіп жатырсыз ба? Парацетамол сынды. Ыстығыңыз түсіретін. Алдым, нәтиже болмады, 37.5. Жақсы, рахмет. Ана участковый терапевтіңізбен хабарластыңыз ба? Бардым, хабарластым. Ол енді ертеңнен бастап тағы антибиотиктерді екінші беріп жатыр, білмеймін енді. Мен ойлаймын енді барынша емделдім, бір жерде нәтиже болмаса жүре беремін ба дегенде сіздерге сұрақ. Иә. Осындай науқастарға мен айтып отырмын ғой, қазір Талдықорған қаласында бүгіннен ертеңнен бастаймыз, Құдай берсе мобильный группалар шығады. Жаңағыдай 5 күн 6 күн үйден емделгеннен эффект болмаса, уже үйге барып система қоямыз. Мамандарымыз бәрі жаңағы қорғаныс костюмдерімен шығып киінеді, сол жерге барып жаңағы уколдарымызды, антибиотиктерімізді и жаңағы вирусқа қарсы дәрілерімізді система қоямыз. Енді жаңағы көрерменіміз айтады, бір апта болды, 10 күн болды, жаңағы дене қызуы түспей тұр, антибиотиктерді қабылдап жатырмын дейді. Учаскелік дәрігерді өзіңіз айтып қалдыңыз, кезекпен кіру мүмкін емес дейді. Ол дәрігерлер онлайн байланысқа шығады. Мен қазір халыққа айтайын дегенім осы. Көп адам звондайды, мысалы бізге облздравқа звондайды. Бізде осындай температура болып жатыр, қалай барсақ болады поликлиникаға дейді. Участковый терапевтіңізді білесіз ба? Білмейді көбісі, халық білмейді уже. Сондықтан каждый адам өзінің участковый терапевтін білсін, онлайн хабарлассын. Егер қазір дәл қазір жауап бермеуі мүмкін, ол кісі бір күн ішінде жауап береді. Барлығы медицина мекемелеріне біз уже хабарландыру бергенбіз. Олардың бәрі уже 3 ай болды, уже дистанционно жұмыс істеуге үйреніп қалды мекемелер. Сосын кейін мынандай колл-центр бар, айтып кетейін. Неде скорыйда 103-ке звондамай ақ 41-12-12 арнайы мамандар отыр.
Сосын кейін өзіміздің тәуліктік колл-центрымыз бұрыннан бастап жұмыс істеп келе жатыр. Қазір жерлерде мамандармен усилить еттік. Кішкене көп мамандандырылған мамандарды қойдық, врачтарды. 8-8-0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 -8-
жатканда 24-39-70. Бул биринчи поликлиниканыкы 24-39-70. Экинчи поликлиниканыкы 24-16-09. Талдыкорган каласы боюнча. Сондай ак азыр мынау миндеттүү алименттик сактандыруу корунда да колл-центр ачтык. 62-02-09 или 14-06. Бул республика 14-06-мыз. 62-02-09 осы номерлерге кабарласса, ушул жерлерде дарыгерлер отур именно. Ана дистанционный жумушка жиберилген үлкен кишилердин баарын осы жерлерге чакырып казы коюп атат. Ягъни осы номерлерге кабарласса, осы кишилер өздөрү кабарга чыгат кайтадан. Жакшы. Бизге кабарлашканы тагы бир көрөрмөнүз бар экен, байланышка болсак. Көрөрмөн эскерте кетейик, биз тикилей эфирдемиз. Санаулуу гана минутубуз калды, сондуктан сурооңузду кыска нуска койсоңуз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Калыбырганга звондоп турам. Мен өзім осы 1-2 апта бұрын ауырғанмын. Температурамен қалалық емханаға барып едім. Участковыйға кіргізбей қойды, фильтрға жіберді. Результатымды только бүгін алдым, отрицательный деп. Мысалы, 3 күн егер үйде жатып қалса, өкпесі қарайып кетеді ғой, үйтіп тест біткенде. Одан кейін қалалық емханаларда очередь деген көп. Адамдар кіре алмай тұр. Жібермейді, температура кетсең сразу фильтрға жібереді. Енді ол температура кеткен науқасты фильтр арқылы ғана қабылдаймыз. Көбейттік біз қазір апай. Көбейттік поликлиникалардағы жұмысты. Өзім ауырып тұрып сол кезде көрдім. Бір ғана врач па бар жерге шақыртады. Ол кісі вызовқа барып келгенше біз тұрамыз температурамен. Ол жерде очередь, небір ешқандай жағдай қарастырылмаған, отыратын жер жоқ. Стенаға, қабырғаға басымызды қойып күтіп отырмыз. Емхананы беріңіздер бізге экранға. Қазір бүгінгі таңда 3 врач қойдық ол жерге, жаңа мобильный группаларды қойдық. Мына шығады. Екінші қалалық емхананың алды міне қарасаңыздар. Ғалмұрат мырза, біз бұған дейін пошта тораптарының алдын, я болмаса халыққа қызмет көрсету орталықтарының алдына жерге сызба сызған едік. Дәл қазіргі уақытта сызба сызудың қажеттілігі бар ма, қалай ойлайсыз? Әлбетте бар. Мәселен, біреулер я вируспен барады, біреуіндікі жай ғана суық тиіп бас ауырып барады. Бұл қауіптілік жоғары ғой. Мынау бүгінгі түсірілген фотосурет мінекей, емхананың алды. Міне, жез барьер тұр. Сол арқылы кіледі. Мына жақта әлеуметтік дистанцияны ешкім сақтамайды. Ешкім сақтамайды. Сіз ба қойып арнайы бір алдына күзет па, я болмаса бір маманды шығарамыз. Жоқ, Айбек, біз неге осыны осылай бетіп сіз ба қоюымыз керек халыққа? Неге өзіміз біз мысалы түсінуге болады? Түсінуге керек қой. Қашанғы біз осы дәрігерлерге сенуге болмайды уже, болды. Дәрігерлер шаршайды уже скоро. Не, дистанция сақта деді ме? Сақтаңыздар. Маска ки деді ме? Киіңіздер. Масканы біреу үшін тағады қазір халық. Мойындарын асып алады да көшеде жүр, действительно ше. Ауырса болды дәрігерді кінәлайды. Қазір біз критикаға қарайтын уақыт емес қазір. Больницаға жатып алып условия создавать етеді дейді. Қазіргі таңда мамандандырылған көмек алу. Қазіргі таңда уақытында емделу біздің басты мақсатымыз. Қазір қарап атқан жоқпыз біз. Жатып алып общий туалет. Жатып алып 5 адам жатыр бір палатада, халықтар жатамай жатқан халық бар. Сондықтан адам өзі уже жауапкершілікке алу керек. Оны күттеді ме, күтсін. Жақсы, енді бұл түсінікті ғой. Мына жердегі барлығының дене қызуы көтеріліп тұр деп енді айта алмаймыз. Бірақ дегенмен сол дене қызуы көтеріліп, неше күн үйде тесттің жауабын ала алмай, алаңдаушылықпен бірге барған адамның бәрі бірінші кіргісі келіп тұрады мына жерде. Содан кейін осындай жағдай болып тұр. А біз оларға сызба сызсақ, арнайы орындар болса, самосохранение деген болады ол. Табиғатта адамның бойында бар нәрсе мысалы. Мен айтар едім, мына жақта тек қана былай қолды екі жаққа сос болды. Айта салсаң бәрі тыңдайды. Бір метр арасында бір адам шығып, бетек азаматтар деп бір айтатын адам жоқ та мына жақта. Ал мына жақта жаңағы бәрін сызып отыратын болсақ, оның өзі де мысалы кейбір жерде сыздық біз тұрғанның орнында анау че то мене бұрын өтіп кететін сияқты, мен мына жақта тұра берейін деп тыңдамайтындар болды. Жақсы, біз тікелей эфирдеміз, тағы да естеріңізге сала кетейік. Қиын емес, мысалы сыза саламыз ертеңгісіне. Біздің хабарымыздың аяқталуына 1 минут уақыт қалды. Сіздер мен біздерді тыңдап отырған барша көрермендерімізге сақтық шарасы, алдын алу қысқа нұсқа айтарларыңыз болса мархабат. Ғалмұрат мырза, сіз бастаңыз. Ал енді қазіргі таңда барлығымыз не бойынша, бұл әлем бойынша күресіп жатыр ғой, әлем пандемия. Сондықтан бәріміз бір дәрігерлердің арқасында жеңбейміз. Бәріміз бірігіп жинейік. Бәріміз карантин талаптарын сақтайық деп айтқым келеді халыққа. Паникаға берілмей, арандатушылыққа берілмей, қазіргі таңда дәрігердің айтқан ұсыныстарын тыңдап, кішкене сабырлық күту керек. Жақсы. Балмұрат мырза. Мынандай мәселе.
biz o basta sizbemiz osu studiyada kanca rit körüp kezistip oturduk, söylesip oturduk, sol kezde kelgende de auru jok. Aurudum деп айтсаңдар 200 000 теңге 1 200 000 теңге беремиз деп сөйтип айтканда қауесет болды. Қазір біз нақты көрдік. Нақты көрген кезде көп деген азаматтар абдырап қалды. Сабырлық, сақтық. Жаңағы сияқты орындарда жиналмау керек мүмкін еше. Балаға жауап беру керек, сосын әкешіге жауап беру керек. Үлкені қартайғанда олар да бала сияқты болып қалады. Түсіндіріп айту керек. Қажеттіліксіз шықпаңыз. Не керек мен өзім әкеп берейін деген сияқты. Жауапкершілік болу керек. Отан алдында, отбасы алдында жауапкершілікті ұмытпау керек. Келе жатсын ба, біреу маска кимеді ма, ескерту жасау керек. Масканы кисеңізші деген сияқты. Одан ештеңе болмайды. Өйткені сіз оның денсаулығы үшін алаңдап тұрсыз бірінші кезекте. Содан кейін айта кететін жағдай, қауесеттерге сенбеңіздер. Нақты ақпаратты облыс әкімдігінің әлеуметтік желілерінде және нақты сенімді дерек көздерінен алыңыздар. Қазіргідей таңда мынау ана дәрежесі түспейді, наз дәрежесі түспейді деген мәселелердің барлығы осы манипуляциядан болып отыр. Сондықтан ел аман жұрт тыныш болсын. Бүгін президентіміз нақты тапсырма берді. Бәлкім тәртіп те күшейіп жататын шығар. Алдағы уақытта осы екі күннің ішінде нақты шаралардың жоспары белгілі болады. Сол кезде осы студияда сол мәселелерді де талқылайтын боламыз. Рахмет. Бүгін уақыттарыңызды бөліп көрермендеріміздің сауалына жауап бергендеріңіз үшін, студиямызға келгендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жақсы жаңалықтармен жүздесе берейік. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт тамам. Өмір өз қолыңызда, өмір өзгенікі емес, өзіңізге екенін де ұмытпаңыз. Үйден шықпаңыз, үйде болыңыз, жақыныңызға жанашыр болыңыз. Амандықта жүздескенше.